Ақтаудағы кәріздік сорғы станциясын тонап кетті. Қаскөйлер 4 шақырым болатын электр сымдарын алып кеткен. Енді осының кесірінен жылы жағажай курорттай мағында салынып жатқан құрлыс зиян шекті. Бұл Маңғыстау туризмін дамытуға арналған ауқымды жоба еді. Мемлекетке 105 миллион теңге шығын келген. Полиция қазір күдіктілерді ұстаған, іс сотта жатыр. Әріптесім Талғат Исламұлын тыңдайық. Жоба құрылысы 2019 жылы басталды. Ақтауданы жылы жағажай аймағындағы демалыс базаларына дейін кәріз құбыры төселіп, 50-ге жоқ сорғы станциясы салынды. Ендігі қалған жұмыс осы станцияларды электр көзіне қосу болатын. Алайда белгісіз біреулер әлгі нысандарды тонап, бірнеше шақырымға жететін сымдарды ұрлап кеткен. Бүлінген желіні қалпына келтіру қанша уақытта созылары белгісіз, дейді жауаптылар. Жоба бойынша 57 километр кәріз коллектор салынды, 6 кәріз насостық станциясы салынды, 42 модульдік кәріз насостық станциясы салынды. Және оларды электр желісімен қамтамасыз ету үшін 44 километр электр желісі жүргізілді. Қазір ол нысан Каспий жылу су арнасы мемлекеттік мекемесінің теңгеріміне берілді. Күнделікті барлық жұмысты қарап тексеріп жүрміз. Видимо, кешке қарай адам жоқ кезде осылай жүрген секін. Станцияларымыздың шиттары ашылған, кабельдері ұрланған. Сонымен қатар кәріз құдығының қақпақтары да ұрланып жатыр соңғы кездері. Осылайша коммуналдық мекеме қызметкерлері дайын тұрған кәріздік сорғы станцияларын іске қоса алмай отыр. Полиция Ақтаудан 30 шақырым аумақты сүзіп шығып, 4 шақырым жерге тартылған электр сымдарының қолды болғанын анықтады. Мемлекет мүлкіне қол сұққандар көп көзамай ұсталды. Қылмысқа 5 адамның қатысы бары белгілі болып отыр. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 188 бабының 4-ші бөлігімен, яғни ұрлық аса ірі мөлшерде тіркеліп, тергеп тексеру басталды. Тергеу барысында 5 күдікті тұлғалар анықталып, қамауға алынып, олардың қылмыстық әрекеттері толық дәлелденіп, қылмыстық сотқа жолданды. Атышулы іс қазір сотта қаралып жатыр. Мамандар алдағы уақытта бөтен адам қол сұқпау үшін инфрақұрылымдардың айналасын ток ұратын құрылғылармен қоршамақшы. Талғат Исламов, Ренат Досалиев, Ақтау 24 кезеді.